belgede. Rahmet unuttum. Ve herine kişiye taşırdı Aydoğan sürdürümdü boğumu moyundan. Rahta unuttum. Benim nazarlarınızda ağlarım dediğin olsun da bir gelir yani baytasın olsa 174-174 giriş bölümün yani kılmıstık ağır kılmıstar sanatına жататын ekstremistik kılmıstık жасады деп айтылып отыр. Бірақ та әрине енді жасы да келіп қалған адам өмірді де көрген адам ол жайдан жай біреуге жамандық ойлап осындай тұжырымдарға келіп отыр деп айтуға болмайды. Және де халықты жан жаққа тартып оны бөліп әдейі бір біріне айтақтап сондай ой да жоқ ештеңесі де жоқ ешқандай әрекеттер де жоқ. Енді сарапшылардың қорытындыларын қайталау ешқандай мағынасы жоқ деп ойлаймын. Бірақ та мен тағы назар аударатыным Акбарова сарапшы саясаттанушы Акбарованың жауабы оның бейнежазбаларды контекстпен ғана қарап жалпы қорытынды шығарылғанын көрсетті. Және де Байтасовтың да басқа қорғаушылардың да сұрақтарына мағынасы бар. Сіздерді шешіп беретін бағыттар беретін ешқандай жауап берген жоқ. Керісінше оның жауабында басқа сұрақтарға ол менің құдіретіме жатпайды деп жауап берді. Яғни ол белгісі ол кісі қазақ тілін меңгермей отырған құдірет емес құзірет деп айтайын деген шығар, бірақ та енді айтып жатқан несі болды. Сол қазақ тілін ол меңгермей қазақ тілінде тап төлеп отырған қазақи сөздермен сөйлемдермен түсіндіріп айтып отырған адамды қалай түсінеді? Ондай адам дұрыс түсінбеу өте мүмкін және де солай болған шығар деп есептеймін. Яғни қазақана жалған қорытынды шығарамын деп отырған жоқ ол кісі. Сонымен Байтасов кез келген қарама қайшылықтарды Акбарованың сөзі жауап берген, бірақ сұраққа жауап берді деп менің есімдегі тек қана кез келген қарама қайшылық алауқыттарға жатпайды деген. Жалғыз осы бірақ жауапты ғана мен түсінгенім анық айтқаны. Және де сараптамалардың енді мен қайталап айтайын, сараптамалардың ең маңыздысы және де есепке алынатын ол лингвистикалық сараптама. Өйткені мысалы теологиялық және политологиялық сараптама ол соңғы қорытындыны тек қана болжам ретінде айта алады мынандай сұрақтарда. Ал лингвистика ол әр сөзді нақтылап зерттеп, ал әр сөз байламдарын зерттеп және де қандай мимикамен айтатын, қандай сөздермен айтатын қарап ол сонымен ғана қорытынды шығарылады. Сондықтан құрметті сот ең басшы сараптама ретінде сол лингвистиканы негізге алып осындай шешім шығаруыңызды сұраймын. Және де прокурордың айтуынша осы лингвистикалық сараптаманың қорытындысы заңды түрде шығарылған жоқ дейді. Бірақ нақты қандай заң нормасын бұзылғаны тек қана қылмысты жауапкершілікке ешкім түсіндірмегенін көрсетті. Бірақ жаңа алдында Сейітов адвокат айтып кеткенде ол негізі өзі ғылымның адамы және де осы зерттеулермен айналысып қорытынды беретін адам болғаннан кейін өзі заңдарды бізден жақсы білмесе өте жақсы біледі өзіне қатысты заңдарды. Мысалы маманның қорытындысына қатысты сол 177-ші бап қылмыстық процессуалдық кодекстің
сонда көрсетіп тұр. Яғни маман ретінде қорытындысында сондай қылмысы жауапкершілікті жалған қорытынды беру үшін қылмысы жауапкершілікті білем деген сол маған жарияланған деген сондай белгі өзі көрсетіп отыр. Бұдан басқа іс материалдары бойынша Байтасов бейнежазбаларында өзінің жеке пікірін айтып оны талқылауға мүмкіндік жоқ қылмайды деп кеше де айтқан. Яғни өзінің көзқарасын ол келіспейтіндерден талқылауға дайын, ешқандай тыңдамай менің айтқаным дұрыс сенікі дұрыс емес деген ондай сөз жоқ. Және де оның сөйлеген сөздерінде бейнежазбаларында оның сөздері керісінше талқылауына соны шақыратын соған болған ұқсас. Ал бұйрықпен сендер сүйтіңдер, сенбейіңдер, соңынан еріңдер деген ондай бір сөз жоқ, ондай ешқандай белгісі де жоқ ондай сөйлеген сөздердің арасында. Осы сот процесінде Байтасовты қорғап отырған адвокат Сейітов оның да дінге көзқарастары екеуінің, Байтасов пен екеуінің әртүрлі. Және де былай бір сөзбен айтқанда ол бір біріне оппонент болады. Сонда да соған қарамастан егер де Байтасов басқа адамдардың пікірін есепке алмай жоқ шығарып отырса онда ешқандай қарым қатынас та болмайды. Бірақ та Сейітов мырза ол кісіні қорғап отыр. Егер де Байтасов қарсы болса онда қорғамайсың деп бір сөз айтса болды. Оны ешкім оның несімен еркінен тыс болған жағдайда ол ешкім қорғай алмайды. Оны да есепке алуыңызды сұраймын. Яғни ол барлық басқаша көзқарас болса да барлығын тыңдап, барлығын көруге дайын, барлығымен сөйлесіп талқылап мүмкін ол қайсынікі дұрыс қайсынікі дұрыс емес екеніне енді нақты келмесе де осындай шешімге, бірақ та қайтсе де өз пікірлерін солай революциялық процесс деп есептен сондай талқылаумен негізі дұрыс шешімге дұрыс қорытындыларға келіп осындай дұрыс жолға өте түсіп өз басқаларын да түзеледі деп ойлаймын. Егер де адамгершілікпен дұрыс талқылайтын болса. Яғни құрметті сот, Байтасов халықтың азаматтардың жағдайларын ойлап оларға жандары ашып осындай бейнежазба материалдарын дайындап жүктеп отырғаны тек қана осы оның әрекеттері. Себебі тек қана жанашырлық. Және де сараптаманың қорытындысында да көрсетілген Байтасовтың негізі мінезі сөйлеген сөзі бәрі ол былайша айтқанда орысша айтқанда чувственное восприятие дейді ғой, ол сараптамада көрсетілген. Яғни ол кісі тек қана мына заңға ғылыммен белгіленген ғана емес, логикамен ғана белгіленген емес, бірақ та сол логиканың несіне түсетін түсіндірілетін осындай тұжырымдарға келіп сондай сөздерді айтып отыр. Ол кісі енді Байтасов жалпақ сөзбен айтса да сол осы өзі мінезіне байланысты жалпақ сөзбен айтса да кімнің құлағына қатты тиеді, кімнің енді жаңағыдай арыстан дейді, басқа дейді, басқа аңдардың нелермен аталармен атақтармен атайды. Сол соған қарамастан бірақ та оның ой пікірі оны біреуді жамандау емес, оның сондай жаман ниеті жоқ қандай сөзбен айтса да. Яғни жамандыққа бағытталған ешқандай әрекет жасаған жоқ.
Oğlum ben eskeri oturup bunu tutup ben olması da o desin canı olsa battı arası alıp oturuğa kuyusuyuzun derin orlağına dağıt talığa kasa kana hareketler özetti. Yani azamattan dünge koz arasını aşık attı. Dünge koz arasını ayrıçılığın, artışılığın Ondan da yerine istedim. Aşı hatta dedim. Ondan bilgiler yok. Sonuçta kumet şu baytasıptı kolumdan aktap çıkıp olsun kılmızlı ısıtı kuramı yok kılığına kılmızlı kuramına yok kılığına balansıda ıskart olmuştu. Doğru sözü son dağılışı baytasıptı belirledi. Rahmet. Yenide айтатын сүйетін жағдайда болса менен біраз айып болды жазып та жатыр бірақ оны қазір өрісі болып оқылмайды себебі оның деген әлбарей атамыздың негізінде алжан машанов кезінде айттырып осы негізде жазылған сол білімдерді мен халыққа қарапайым деп түсіндіру мақсатында осындай әңгімелерді болып айтылған бірақ менің негізгі мақсатым мына иса пайғамбар айтқан мен әділдерді қорғау емес деген мен күнәкарларды түзеу үшін келдім дегенді күнәкарларға жол көрсету керек сондықтан мен қарапайым халықтың осындай қыспаққа түскен қарапайым халықтың осындай жамандыққа түскен олар біреу масхатқа жүгірді біреу басқаға жүгірді соларға осы қазақтың дәстүрімен жол көрсетуші жетекшімін қазір де жаңа хабарласып жатыр қайта қайта дұға жасаңызшы менің анам осындай ес түсі жатыр еді деп осындай күнде біз қаншама адамдарға осындай өзіміз әйтеуір көргенше жәрдем береміз оның енді менің мақсатым осы енді қазіргі ертең бәріміз де өлеміз құдайдың алдына барғанда осы неге айыптадың неге ескертпедің деп мен бұл сотты қайта осыны ұйымдастырушыларға прокурорға шариғатты білмей осындай қолдан жасап қолдан өтірікті айтқанды айтпады деп яғни айтқанды айт деп мына жындыханаға тығып осы денсаулық жұмыс тексеріп қалайды осылардың бәріне мен рахмет айтқым келеді да себебі мен құдайдың алдына барған кезде неге айтпадым неге ескертпедім деген сұрақтан сіздер құтқардыңыздар екіншіден қазақта айтады мал жаның аман ба дейді қазақта кезінде сандуат сарайы деген болған бір ханның баласы соны мен оны ғұлама қыламын деп сондай бір ұстазға беріп әбден оқытып сөйтіп осындай бір сот төрағасына алып келіп бәрі жатып сұрақ қойған екен сонда бала көптеген сұраққа жауап бере алмапты үлкендердің сұрағына жауап бермегенде сосын бұл қалай болады бұл ел қалай басқарады деген кезде сонда ана бір ұстаз айтқан мен маған уақыт беріңіз мен қайтадан бұл баланы тәрбиелеймін деген екен соны уақыт берген сол кезде сандуат деген сарай салдырған екен оның бір қабырғасына жаратылысты бір қабырғасына бүгін мынау біздегі алты түрлі білімнің негізін жасап төбесіне жұлдыздарды салып сол балаты соған түнеткен екен сөйтіп барып бір уақыттарды өткен кезде бала сол сұрақтардың бәріне жауап берген екен яғни ұлы ғұламалық ілім даман деген осындай алты түрлі неге жаратылыспен байланысты егер де біз малдан хайуаннан жиіркенетін болсақ біз неге балдарымызды жаңа жылда біреуін түлкі біреуін қоян біреуін қасқыр қылып ойнатамыз осының бәрі ғылым неге кривот барлығын осы аңменен құстарменен ол да адам мінезі бұл туралы мына осындай шыншылан есеппен болды деп абай атаны жазып кеткен алақойлар деп бұның бәрі айтылған бұл оқиғалардың бәрі бар қайталанып жатқан енді менің білетін мына жағдай әркімнің әр сөзінде ол өмір болу керек кімде кім мына дінге болса құдайға барсаса халқы ол сол өмірінде тағдырынан сонан қуат алу керек мінекей менің өмірімде менің осы айтқан сөзімде өмір бар жасым 63-ке келді ол менің иман айнам ал енді қазір мені осы сынап жатқандарда олардың сөздерінде өмір жоқ анау тұрған магистр да ол мына оның өмірі оныған арабтың салтыменен арабтың білімімен негізделген сондықтан оның қателесуіне де оның негіз бар себебі солай рұқсат беріп қойған прокурордың айтып отқаны прокурор мен осы жасты менің қызымдар осы мына заңнан қорғаған кезінде талай осы сотта да қызмет жасап
Tümüzde mağam aytkan gözde mi, hiç kaşanda kuvvetsiz işlemek sen bekleyin. Olsun mınanday, bizim sot şeyimiz, bizim osunday şeyimiz osunday degen gözde, onday mağam aytı da bu, en köyümüz adımda. Menen özüm osunday, kapar görüp, osunday jala jalıp, kuyu jalıp osunday kılgamada, men buğan hiç kandı bir ürün bakan odan men, bir de bir otunmayım da, sebebi, men bəri kalpım adamım, men kandayıp de buğan neydi, kalıp sinaydı, men onu ərgari jumısını jalastıra görem. Onan kiyen mineki bakıttın aynası degen, o mına aksakalı var, bir azbaydı deyip, aksakalı var, ağıl azbay deyip, abay efendim deyip. Ben bu sözlerimde, ma aksakalılarda kazaktın koyatsın be degen, olsun ma yeğilip mene kalpın arasında olsun bir köpürü olup, ma o sırakta ma talay koydu, kını bıdan da gelip buna, kın kanacaktan da kol koydu, yeğilip mene, men yeğilip mene işkan desin yok, bırak yeğilip mene, maman da basa koyup derken aytan. Ben kalpın adamın, ал енді халықтың адамын кеше Тоқай мырза осы тергеу бөліміне де осыны бәрі жинап алып ескертті халықпен жұмыс істеңдер деп. Бірақ тергеу жүріп атты оны бірде біреу атқарған жоқ. Халықтың бірде бір сөзі тыңдалған жоқ. Халықтың яғни айтқан өзін теріске шығарып отыр. Халықтың енді өзінің халықтың өзінің дінін, дәстүрін жоқ, бұл дәстүрден ислам деген мынау арабтан алған масхаб деп осындай ғой. Соны қорғау үшін бұл болатқан сот, соны қорғау үшін бұл яғни айтқанда сіздер ел біліктің құқығын қорғасыздар, мен халықтың мұңықтажын айтып едім. Осы екі нәрсе парызаға түстік. Оның қалай шешсеңізде, қандай жаза берсеңіздер де, мен оған ешқандай қарсым жоқ, себебі менің енді артымнан алдым жақын, және мен өмірімдегі өткенменен сараптан Құдайдың табарымен ғана өмір сүремін. Сондықтан бұның енді халықтың алдында мен ақталдым. Сіздер мен халықтың алдында ақталдыңыздар. Ана прокуратураға, сотқа, ана елбекке неге айттың деп мен талай айтқан, мен жаздым да, датта жаздым, Назарбаевтың өзіне тікелеп жаздым, бірақ оның бірде біреуі ешқандай тыңдалған жоқ, жолдар алды. Ал бұл маған мен үшін өте тарихи құжат. Одан мен поэма жазам ба, одан әрі не жазам ба, бұның бәрі біздің болашақ ұрпақтарымыздың адасы болу үшін. Тек білімді ғана заңменен сүйеніп әлем қирап жатқан кезде қазақ халқы өзінде тұрған құндылықтарға да осындай көрмей, көргісі келмей көрсе де, білсе де білгісі келмей осындай әрекеттер болғанын бұл тарихта қалатын болады. Міне ол жазылады, айтылады. Бас кеспек болса да тіл кеспек жоқ ол ешқашан да. Мен сіздерге айтсам, мен өзімнің әр сөзімде өмір қосып айтамын. Мен сіздерге айтатын болсам, көрген куәмді айтамын. Талай мен мынау генералға дейін тәрбиелеп көрдім, біреуінен көмек шығарам дедім. Осы отырған мынаулардың жетекші прокурорларымды жолдас болып көрдім, бірақ ол кездегілердің бәрінде ақыл бар еді мен. Прокурорларды мен ақылды деп осындай қабылдайтын. Бірақ өкінішке қарай, Қазақстан Республикасы процессуалдық кодексі бойынша сотталушы. Сотта тұрамыз. Жарғы сөзде қатысушылар өз сөздерінде сот отырысында зерттелмеген дәлелдемелерге сілтеме жасауға құқылы емес. Сондықтан мен сізге ескертіп отырмын. Тек қана сотта зерттелген дәлелдерге сілтеме жасауға құқылы емес. Сотта бұл зерттелген нәрселердің бәрінде көзінде 90%-да негіз жоқ. Негіз жоқ себебі орыстың біліміменен, арабтың бұдан алған тәпсір білімімен зерттелген, қазақтың Абай Шәкәрімі де, қазақтың бұрынғы абайларын Әл-Фарабиіміз, құтты біліміміз, Машгүрісім біреуі де қастырмады. Сонан кейін бұны қалай дәлелдеймін деп айтуға мен бұл ешқандай бұның жаңағы сіздердің айыптарыңыз да кінәларыңыз да ешқашан мойындамаймын, онда негі жоқ. Бірақ ол түбі мен дәлелдемесем арттан өскелең ұрпақпын. Мен енді мына соттың алдында бірінші рет сіздің алдыңызда осындай еңкейіп тұрғаным, сондықтан қалай шешесіздер, қалай оны қоясыздар, соттың өзінің тұрғанын өзінің алған кезінде иманына оны қалдырамын. Ал енді басқа менде бұның бәрі мен қайттан мына сараптама жасау дегеннің өзінде де мен өз басымды құтқару емес, маған құсымды құтқаруды мойындасаң болды, біз келісейік, келісімге керек деп, бірақ мен келісімнен бас тарттым. Мен халықтың өкілімін. Мен өз басымды ойлап отырған жоқ, алайда халықтың алдында мен ақталып отырмын. Сондықтан құрметті сот төрағасы, қандай шешім қабылдасаңыз да, қандай жаза қолдансаңыз да, мен бұған ешқандай да қарсы да болмаймын,
Оған ешқандай да мұң, бірақ менің тілімді жаңағы тиюға заңменен сіздерге белгілі жоқ. Мен шығармашылық өкілімін, оны бар болма, деп оны прокурорға айтқан, мен оған қарсымын. Мен шығармашылықты әрқай жалғастыра беремін, айтыла береді, бұл жалғаса береді. Менің айтқаным осы болды. Дәл сөздің аяқталуында реплика бар ма? Қысқа сөз, прокурор. Жоқ, айтқандар бар ма? Ешқандай бірді күлі жоқ. Бірақта мұна жаңағы сотта жауап қалған адамдар, оларда қылмысты жауап кешілікті ескертті, оларда жауап беріп отыр. Олар шындығын айтып отыр. Яғни байтасыптың ешқандай ешкімге жамандығы тимеген жамандық ойлай адам емес. Соған сондай тұжырымға келіп отыр. Осыны ескертіп тұрамын. Жерайды, соталушы байтасының қысқа сөзі жоқ, сондықтан реплика, сондықтан сот жар сөзін аяқталын жариялаймын. Сөйтіп, келесі сот мәжілісі, 29-шы наурызда болады. Өйткені келесі апта. Рахмет, армысыздар. Бұл енді қазақтың тарихын барлық оқиғалар өзі жаңбырысқа айналдырам деген ол қайталанып отырады. Кезінде қазақ халқының осындай ерекше ойлылығы үшін әлемнен осы 6-шы рет мына дін тұрғысында шабуылсап, осы енді мына соңғысы болар деп ойлаймын. Себебі қазақша, қазақ халқы қазақша өзінің қазақ тілінде ділмен ойланатын болса, әлемді басқарады. Қазақ өзінің тегін таңса, әрине біз мұна алтын ғасырда өмір сүреміз. Міне осындай жағдайда қазір мұна білім ойды жоғалту үшін арабтың біздерге жасап, жазып берген білімменен оның ішінде ойларын қазақша ойын алып ұстап, Абай Шәкәрімін, Мәшһүр Жүсіпін, Әл-Фарабиін қанша мәлік әлемге әлі белгісіз танытылмай атқан ғұламаларын осындай түрде мұна мазақ қылып, осындай мұна сот арқылы шешу деген бұл енді тарихты үлкен бір кезең. Мен бұған ешқандай да өкінбеймін. Себебі бұл болу керек, бұл заңдылық. Себебі кеше сондай сөз үшін сәкенді де, сөз үшін біздің мұна арыстарымыздың бәрін, мұна орыстың сөзін мен оймен ойланбадым деп жазылаған, енді қазір енді мына арабтың ойын мен ойланбадым деп осындай ата дәстүріміз біздің мына әлемге талма сопылық жолымызды Құдайдың ісін шариғаттың білімімен дінісіменен бөлшеп осындай дәрежеге жеткізіп, енді соған мына қаншама дәлелдер бар. Мыңдаған адамдар осы амалмен көрініп жатыр. Коронавирусты мына тәждерттен кеше мына масқапшылардың бәрі ватқанда біз аман қалдық. Осыдан халықты қазір шығу жолы бар деп, күнделікті әлемдегі болатын қирайтын оқиғаларды біз жариялап отырсақ та, біздің мына айыптаушы заң тұрғысынан бұлар кінәлі деп отыр. Себебі мына бір ғана жаңағы араптан оқып келген Құранның жүздеген аятын қарсы бұл кәпірлерге түсірген деп масқара Құранды мазақтап отырғандарды, яғни дұрыстап отыр. Ол ақиқатта Құранды амалын көрсетіп отқан, мына менің айтқаным жалған, яғни қылмысты болып отыр. Бұл осылай болу керек, бұл заңдылық. Себебі әр нәрсені осы таразыға түсетін уақыт бар. Мына егер де осы Құдай осындай қалап, осы арқылы мынау халыққа мына иман беріп, осы арқылы мынау осындай қарсы шыққан өзіміздің ағайын бәрі бауырымыз, қандасымыз, соларға Алла Тағала тәубеге келтіретін болса,
мен қандай жазаға да дайынмын. Яссауымыз да жердің астына кезінде қашып кірген. Осындайдан оны да кезінде ел білеушілер осына ұрлық істедің деп ақында өздері итқы жіберіп Алланың хикметін көрсеткен. Енді прокурор маған бұныңызға 3 жыл 6 ай осында бәрін түйгіріп десе, 3 жылда енді бұл дұрыс айтып отыр. Масхаб деген жалпы қазақ емес әлем бойынша жоғалады. Осыған біз келдік. Әлемдердің діні осы қазақ арқылы. Енді бүкіл қазір мына Еуропа болсын, бүкіл мына Қытай болсын, бәрі қирават, бәрі айналып келгенде қазақтың дәстүріменен, қазақтың сөзін сөйлеп, қазақтың әдебін меңгеріп қана әлем құтылады. Ал енді бұл жерде мен сіздер ешқандай да кінә арта алмаймын. Өйткені мынау заң оның үстінде қылыштың серт жүрмейді дейді. Оның заңдарының ішінде ақыл да болмайды. Заң деген тек білім тұрғысында белгіленген. Сол заңның ішіне қазақтың ойшылдығы менен егер соны жазалайын десеңіздер, мен мінекей дайынмын. Қайта мен өтініш айтар едім. Болса да мен үйге қамақ осындай ұладын болса, мен үшін ол келует. Тіптен менің өмірімнің соңына дейін өлгенше осындай ешқандай осындай болмайды, бізді тыйым саламыз деп осындай шығарыңыздар, жаза беріңіздер. Мен оған дайынмын. Бірақ бұны енді мемлекет те шеше алмайды. Бұны енді бұның қазақтың дәстүрінің үстемдігін халық өзі шешеді. Артымнан талай 10 мыңдаған адамдар ерді. Олардың бәрін соттап, олардың бәрі енді таусалмайсыздар. Бұл енді қазақ халқының рухани оянуы, эволюция осы сотпенен мінекей бекіді, таразыға түсті. Құдай өзі кімге қалай жауап береді, оған біз ешқандай біздің шаруамыз жоқ. Егер де бір осындай бір жағдайлар болып отса, біз ешкімді қарғамаймыз. Керінше, мына осы маған осындай ұйымдастырғандар, осыны әдейі осындай бұрмалап неғымдарға мен рахмет иман берсін деймін. Бол, басқа айтарым жоқ. Онда сотталушы байтасын соңғы бөлмесінде сот кеңесі бөлмесіне үкім шығаруға кетеді. Жариялайтын уақытын сот қасшысы айтады, қашан болатын. Яғни қазір сіздерге айтатын 31-ші наурыз сағат 10-да ма 9-да ма сот қасшысы айтады.